Kazakistan Karolu Kuşları'nın üzdük sporçuları, Korganız Ministerinin kubugine arnalgan Respublikalık turnerge kızu dayındıkta bastak betken. Sonday ağırnay jasaqtalgan 3 kurama, Koyan Koltuğurustan tımıdı elder arasındağı чемпионатта da baksınaydı. Doda 11-13 желтоқсан аралығында Астана қаласында өтеді деп жоспарланып отыр. Қазір Қазақстан қарулы күштерінің қатарындағы ондаған спортшы қоян қолтық ұрыстан ТМД елдерінің чемпионатына дайындалып жатыр. Әрі кіл мықтылардан жасақталған 3 құрама қорғаныс министрінің кубогы үшін де таласпақ. Пікірлерінше бір айға созылған оқу-жаттығу жұмыстары жарысқа тыңғылықты дайындалуға мүмкіндік берген, сондықтан спортшылар додада топ жаруға ниетті. Оқу-жаттығу жиыны жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Аталған жарысқа күштік құрылымдардың әскери қызметшілері мен ТМД елдерінен үздік жауынгерлер күш сынасады. Қарулы күштерінен 3 құрама команда қатысу жоспарлануда. Жарыста біздің спортшылар намысты қолдан бермей, бар күшін салатына сенім білдіреміз. Ал 57 келге дейінгі салмақта өнер көрсететін Жандос Мадиханов бұл жолы да жеңіс тұғырынан көрінуге үміттеніп отыр. Өйткені әлем чемпионатында топ жарып, Азия чемпион атанған азамат жарыста барын салатынын жеткізді. Сборымыз өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Екі мезгілдік дайындықта ағайларымыз бәрі барлық күштерін салып жатыр. Біз жоғары деңгейде өнер көрсетуіміз үшін алдағы жарыста біз жеңімпаз боламыз деп жақсы нәтиже көрсетеміз деп ойлаймын. Турнир 11-13 желтоқсан аралығында Астана қаласында өтеді. Министрдің кубогы үшін әскерилерден бөлек өзге де күштік құрылым өкілдері таласады. Ал Қоян Қолтығырыстан ТМД елдерінің чемпионатына тағы 6 елдің жауынгерлері қатысқалы отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Ринат Әбілқайыров, Информбюро, Алматы.